парламент депутаттарының жетісі өңіріндегі іс-сапары бірқатар мемлекеттік мекемелерді аралаумен жалғасты. Оның ішінде салық, құқық қорғау органдары бар. Халық қалаулыларының әр сала бойынша жүзеге асып жатқан шаруалар таныстырылып, назар аударуға тиіс мәселелер жеткізілді. Талдықорғандағы сапары аясында депутаттар алдымен Жетісу облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментіне бас сұқты. Мекеме ішін аралап, қызметкерлерімен пікірлесті. Департаменттің құрылымы 10 аумақтық басқармадан тұрады. 6 кедендік бекеттің жұмысына жауап береді. 700-ге жуық қызметкері бар. Басты міндеті салықтардың кедендік төлемдердің толық және уақытылы түсуін қамтамасыз ету. Жалпы облыста 730 мыңнан астам салық төлеуші тіркелген. Оның ішінде 9 мыңы заңды тұлға болса, 56 мыңға жуығы жеке кәсіпкер. Шағын бизнесте мынау жеке дара сауда жасаушылар, солардың арасынан түскен мынау атамекен бірлестігінен түскен ұсыныстар, ол жерде жаңағы мынау үйдің жанындағы дүкендердегі табыс салығына байланысты төмендету мәселесі де көтерілген болатын. Бұл бірінші шілдеге дейін қабылдану керек болатын. Енді бірінші қаңтарға дейін қарастырылады біздің облысымызда. Депутаттар прокуратура мен полиция департаментіне де барды. Облыстың бас прокуроры Мадияр Башыбаев аймақта атқарылып жатқан жұмыстар жайлы айтып берді. Оның ішінде жайылым жерлерді мемлекет меншігіне қайтару, заңсыз салынған үйлер, жол көлік оқиғалары сияқты өзекті мәселелер бойынша қолға алынған шаралар жайын баяндады. Осы жерде жасөспірімдер арасында қылмыс туралы сөз болды. Өкінішке қарай көрсеткіш көңіл көншітпейді. Өткен жылмен салыстырғанда биыл бұл қылмыс түрі 80%-ға өскен. Өңірде жаңағы екі негізгі қазір қылмыстың өсіп кеткендігін алаңдатушылық тудырып отыр. Бұл 18%-ға жаңағы алаяқтықпен айналысатын қылмыс және 80%-ға жасөспірімдер қылмысы өскендігі. Қалған қылмыс түрлері мынау адам өлтіру болсын, жаңағы әкімшілік бұзушылықтар болсын, олардың барлығы жаңағы азайған. Астанадан арнайы келген қонақтар сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігімен танысып, ұсыныс талап тілектерін тыңдады. Диана Тұрлыбек, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Талдықорған.